Я
бұл жерде жаңа гемоглобин төмендеген, яғни қатты жағдайда 120-дан 160 болу керек. Эритроциттері төмендеген, оның қатты жағдайы 4.8-10.12 дәрежесі болу керек. Түсті көрсеткіші де төмендеген, яғни қатты жағдайда 0.185 болу керек. Және мегалобласттар анықталады, яғни несі көлемі бойынша олар эритроциттер. Гемограммада мегалобласттардың анемияның белгілері анықталады, байқалады. Патологиялық өтуіне. Нөмір бірінші микропрепаратты сипаттамасын беріңіз, диагнозын көріңіз, препаратын бояу алмаймыз. Бұл жерде бауырдың микропрепараты, және бұл бауырда. Бауыр бөлшесінің шетіндегі жаңа гепатоциттерінің жаңа цитоплазмасында ірі және майда тамшылары байқалады. Яғни бұл майлар жасуша ядросын, жасуша цитоплазмасын шетіне қыстырған. Бұл бауырдың ірі және майда тамшылы майлы дистрофиясы. Гемостимулин макулы топтардан препаратына сәйкес механизмі. Гемостимулин негізгі фармакологиялық тобы жаңағы қан айналу жүйесіне әсер ететін дәрілік препарат. Препараттың әсер ету механизмі эритропоэзді қоздырады. Микропрепарат червеобразного отростка. Все слои стенки отечные, инфильтрированные полиморфно-ядерными лейкоцитами. Все здесь оболочки некроз, сосуды полной крови. И поставьте диагноз. Здесь флегмонозный аппендицит, окраска гематинин, резина. И третье, цифазолин. Назвать фармакологическую группу. Здесь фармакологическая группа антибактериальный антибиотик и указать механизм действия препарата. Он угнетает синтез клеточной мембраны бактерий. Психитон, куда мы посетим, куда мы покажем посетим.
Қолдан оқыстық шоу аналитика кезінде, және ұлы және наркотика қатарын ұлаған кезде, және қолданылады, қолданылға қарсы көрсеткіші, ол жалғы ірі қатамынан қанеттені өлкенің түсінің кезінде қолданылға болмайды. Различных природы, стенокардии, кардиологии.